14 жасқа дейінгі балаларға ата-аналарымен бірге көруге ұсынылатын фильмдер. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Алхамдулиллахи Раббил аламин. Вассалату вассаляму аля сайидина Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям. Сумма амма баъд. Ассаламу алейкум, құрметті қадірлі көрермендер. Бәрімізге мәлім, ислам діні өз ішіне бүкіл жақсылықты қамтыған. Ислам діні бірінші сенімге көңіл бөлсе, екінші шариғатқа, үшінші көркем мінезге көңіл бөледі. Пайғамбар Мухаммад Мустафа саллаллаху алейхи вассалям ұлы көркем мінездің егесі болған. Айша анамыздан пайғамбар Мұхаммад алейхиссаламның мінезі сұралғанда, Айша анамыз айтқан, пайғамбар алейхиссаламның мінезі ол Құран еді дейді. Сөйтіп Айша анамыз Муминун сурасындағы 10 аятты оқыған. Аллаху субхану ва тааля Құран-ы Кәрімде Муминун сурасында айтады: "Қат афлахал муминун". Ақиқатта момындар жеңіске жетті дейді. Момындардың жеңіске жетуі бұл анық. Аллаху субхану ва тааля келер шақты өткен шақпан айтып жатыр. Өйткені Алланың қалауы сөзсіз болады. Машаллаху кана ва ма лам яша лам якун. Аллах тағала не нәрсені қаласа болады, не нәрсені қаламаса ол болмайды. Сондықтан Аллаху субхану ва тааля келер шақты өткен шақпан айтып жатыр. Ақиқатта момындар жеңіске жетті дейді. Момын деген кім? Момын деген Аллаху субхану ва тааланың бірлігіне сенген, періштелеріне, кітаптарына, пайғамбарларына, қияметке, тағдырге, өлгеннен кейін қайта тірілуге сенген адамды момын дейді. Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саламның хадистері көп. Мен кана юмину биллахи вал йаумил ахир. Кім Аллаға, ахиретке иман келтірсе, көрісіне жақсылық қылсын. Кім Аллаға, ахиретке иман келтірсе, білсе жақсы сөйлесін, білмесе сөйлемесін. Кім Аллаға, ахиретке иман келтірсе, қонағын құрметтесін дейді. Момыннан мұрат бұл Аллаға, ахиретке иман келтірген, сенген адамды айтады. Екінші сипатында айтады: "Аллазина хум фи салатихим хошиун". Момындар намаздарында Рәбілерінен қорқады. Құшу деген нәрсе қорқу менен Аллаға құлшылық қылу. Пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде айтады: "Адамның денесінде бір ет бар, мұзға дейді, шайналған бір ет бар. Егер ол ет түзелсе, бүкіл адамның денесі түзеледі дейді. Егер ол ет бұзылса, адамның бүкіл денесі бұзылады дейді. Біліңдер, ол жүрек дейді. Міне, жүректе иман болады. Момын адам Алладан қорққан кезде оның жүрегінде тыныштық болады. Оның бүкіл денелері қимылдамай Алланың алдында тұрғанын сезініп, Аллаһ Тағалаға жаны менен, тәні менен ол не қылады? Құлшылық қылады. Бұл намаздағы хушу өте жоғары нәрсе. Үлкен сахабалар, табиындар намаз уақыты болған кезде олардың жүздері бозарып кететін. Саған не болды деген кезде ол кісілер айтатын: "Аспандар менен жер, таулар көтере алмай жатқан аманатты көтеруге кірісіп жатырық" дейтін. Рәбіміз және де Құран-ы Кәрімде айтады: "Фаамма ман тага ва асара аль-хаята-д-дунья, фа иннал джахима хиял-мауа, ва амма ман хафа макама раббихи ва наха ан-нафса анил-хава, фа иннал джанната хиял-мауа" дейді. Кім зұлымдыққа кетсе, бұл дүниені ахиреттен артық көрсе, оның орны жаһаннам дейді. Кім енді Алланың алдында тұрудан қорқса, Алланың алдында есеп беруді ол ұмытпаса, өзінің нәпсісінің қалаған нәрседен өзін тыйса, оның орны жұмақ дейді. Міне, құрметті жамаат, біз намазда тұрғанда Алладан қорқып тұруымыз керек. وَالَّذِينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ. Және де момындар бекер нәрселерден, бос нәрселерден ұзақ болады. Яғни дүниеге, ахиретке пайдасы тимеген нәрседен момын адам ол ұзақ болу керек. Сөздерден, істерден,
бұл дүниемізге, ахиретімізге пайдасы бермесе, о нәрселерден момын адам не болу керек екен? Ондай нәрселерден ұзақ болу керек екен. Уаллазина хум лиз-закати фаилун. Момындар зекеттерін орындаушылар. Яғни мына құлшылық деген адамның тілімен, жүрегімен болады. Ол мына алиман иқрару билисан ва тасдиқу билжанан. Иман деген тілмен айтып, жүрекпенен бекіту. Ал енді намаз деген адамның тілімен, жүрегімен, денесімен болады. Ал енді Алланың берген нафақасы бұның 40-тан бірін беру. Бұл зекет адамның малы мүлкімен болады. Аллаһу субхану ва тааланың берген дүниесінен олар не қылады? Нафақа қылады, зекет береді, садақа қылады. Валлазина хум ли фурудихим хафизун. Момындар ятты жерлерін қорғайды. Илля аля азваджихим ау ма малакат айманухум фа иннахум ғайру малумин. Тек қана әйелдерінен, күндерінен басқа бұларға сөгіс жоқ. Яғни момын адамдар тек қана өздерінің халал жұбайларымен ғана қатынас жасайды, басқа нәрселерден не ұзақ болады. Рәбіміз айтады: "Фаманип таға вара залика фаулайка хумул ағдун". Енді кім өзінің халал жұбайыменен қанағат қылмастан басқа нәрсені талап болса, олар шектен шығушылар дейді. Міне құрметті көрермендер, бұл ятты жерді сақтау әрбір момын мұсылманға, ер кісіге, әйелге ол парыз. Пайғамбарымыз Мұхаммед Мұстафа саллаллаһу алейхи ва саллям миражға көтерілген кезде мына тозақта бола тұрған адамдарды Аллаһ тағала оған көрсетті. Сонда бір халал таза ет тұрғанда бір шіріген, сасыған етті жеп жатқан адамдарды көрді. Бұл нәрсеге таң қалып Пайғамбарым Мұхаммед алейхиссалам Жабройылдан сұрағанда Жабройыл әмин айтты. Бұл өздерінің халал жұбайлары тұрып басқа жолға біреудің ала жібін аттағандар деп айтты. Сондықтан момын адамдар бұндай жаман істерден ұзақ болу керек. Ол ер кісі болсын, ол әйел кісі болсын, зінадан, бұл ойнастықтан момын адамдар одан ұзақ болу керек. Пайғамбар Мұхаммед алейхиссаламның мына хадисі шарифі бар. Қиямет қайым болған кезде мына Аллаһу субхану ва таала аспандарды қақ айырып, жұлдыздар төгіліп, тау тегістеліп, теңіздер шөгіп, күн бүктеліп, күн жақын болған кезде адамдар өздерінен аққан теріне көміліп жатқанда, біреуі тобықтан, біреуі тізеден, біреуі белден, біреуі көкіректен, біреуі аузына дейін, біреуі құлағына дейін жеткен кезде Аллаһу субхану ва таала жеті адамды аршының саясына алады дейді. Бірінші ол әділ имам дейді. Екіншісі оң қолы берген садақаны соң қолы білмегендер. Үшіншісі жеке қалып Аллаһ тағаланы қорқып, жеке қалып Алланы еске алып, ахиреттен қорқып жылаған адам. Төртіншісі не? Құдай үшін дос болып, Құдай үшін ажыралған адам. Бесіншісі жүрегі мешіттерге байланған адам. Алтыншысы исламда болып, исламда дүниеге келіп, исламда өткен адам. Жетіншісі мынау бір жақсы бір жігітті, жаман мансапты әйел жаман жолға шақырса, мен Алладан қорқам деп бармаған адам. Немесе жақсы бір әйелді, қызды жаман оспадар еркек жаман жолға шақырса, мен Құдайдан қорқамын деп оның жаман жолына бармаған осындай момындарды Аллаһу субхану ва таала рахматына алады дейді. Ер кісіге болсын, әйел кісіге болсын, өзінің ятты жерін қорғау ол парыз болады. Бұл жатыр түзелмей, бұл ел де түзелмейді. Сондықтан міне Пайғамбарым Мұхаммед Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадис шарифінде айтады: "Әйелдердің жұмаққа кіруі өте жеңіл" дейді. Әйелдердің жұмаққа кіруі өте оңай дейді. Төрт нәрсені орындаса, әйелдер жәннаттың кез келген есігінен кіреді дейді. Біріншісі намазын толық оқыса, екіншісі оразасын тұтса, үшіншісі ятты жерлерін сақтаса, төртіншісі күйеуіне бойсынса, бұндай әйелдер жұмақтың қалаған есігінен кіреді дейді. Біздің қазақ халқымызда қызды 40 үйден тый дейді.
Мына Куръан-ы Каримде Аллаһу Субхана ва Таала Ниса сурасында айтады: "Валлазина хум ли аманати ва ахдихим рауун". Олар өздерінің аманаттарын және де уәделерін орындайды. Аманат деген кезде мына құрметті көрермендер, пенде менен Рәббісінің арасында аманат бар. Бұл деген нәрсе не? Аллаһу Субхана ва Тааланың берген өмірі, жастық шағы, байлығы, бұның барлығы аманат. Біздің көзіміз аманат, құлағымыз аманат, тіліміз аманат, қолымыз аманат, аяғымыз аманат. Көздің аманаты халал нәрсеге қарау, харамнан тыйылу. Құлақтың аманаты жақсы нәрселерді есту, жаман, ғибат, өтірік, өсектен өзімізді тыюымыз керек. Тілдің аманаты Аллаһ Тааланы зікір қылуымыз керек, Құран оқуымыз керек, дүниеміз үшін, ахиретіміз үшін пайдалы болған сөздерді сөйлеуіміз керек. Жаман нәрселерден, ғибаттан, өтіріктен, өсектен, барлық нәрседен өзімізді тыюымыз керек. Енді аманат, ата-ана қартайса, ол да аманат, оларға жақсылап қарау. Ер кісінің мойнында әйелі бала-шағасы аманат, әйелінің ішуі, жеуі, тұра-тұрған үйі, оны әйелінің ішуі, жеуі, киімі, тұра-тұрған үйі, оны бөгде әйелдерден қызғану, ауырып қалса дәрі-дәрмек тауып беру, емдету, ол ер кісінің мойнындағы аманат. Сол сияқты балдарды да жақсылап тәрбиелеу, бұның барлығы аманат болады. Момын адамдар өздерінің аманаттарын орындайды және де уәделерін толығыменен орындайды дедім. Валлазина хум аля салаватихим юхафизун. Олар намаздарын қорғайды, намаздарын сақтайды. Яғни 5 уақыт намазын өз уақытысында оқиды. Аяттың басында намазда Алладан қорқат десе, бұл жерде айтып жатыр, момын мұсылмандар өздерінің намаздарын неғылады, қорғайды дейді. Яғни 5 уақыт намазын өз уақытысында оқиды. Осы нәрселердің бәрін орындағаннан кейін Аллаһу Субхана ва Таала оларға сый береді. Ол сый не десек, уляйка хумул варисун. Олар мұрагер болады дейді. Неге мұрагер болады? Аллазина ярисунал фирдауса хум фиха халидун. Олар Фирдаус жәннатына мұрагер болады, олар онда мәңгі қалады. Фирдаус жәннаты деген жәннаттың ортасы. Пайғамбарым Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям хадисі шәрифінде айтады: "Аллаһу Субхана ва Тааладан жәннатты сұрасаңдар, Фирдаус жәннатын сұраңдар" дейді. Фирдаус жәннатына кірген адам басқа жәннатқа ауысуды қаламайды екен. Аллаһу Субхана ва Таала бәріміздің бойнымызға осы Құран-ы Кәрімде айтқандай жақсы сипаттарды сіңіруін Аллаһ Таала нәсіп етсін. Мына құрметті көрермендер, Аллаһу Субхана ва Таала момын мұсылмандарды бірнеше сипатпен сипаттады. Олар мына намазда Алладан қорқып оқиды, зекеттерін береді, ятты жерлерін қорғайды, аманаттарын, уәделерін орындайды. Осы нәрселер біздің бойымызда болса, Аллаһу Субхана ва Таала бізге үлкен сый береді екен. Ол сый бұл Фирдаус жәннаты. Фирдаус жәннаты жәннаттың ортасындағы ұлы бір нигмат. Білесіздер, пайғамбар Мұхаммад Мұстафа саллаллаху алейхи ва саллям жәннат жөнінде айтқанда, о жәннатта көз көрмеген, құлақ естіген адамның ойына келмеген нәрселер болады дейді. Әлбетте, жәннаттың нигматы бұл дүниенің нигматы сияқты емес. Жәннаттың нигматы ол өзгермейді, бұзылмайды, ол мәңгілік. Жәннатқа кірген момын мұсылмандар ішеді, жейді, бірақ оларда үлкен дәрет, кіші дәрет болмайды. Оларда сүңгіру, түпіру деген нәрсе болмайды. Аллаһу Субхана ва Таала бәрімізді бұл дүниеде Құранда айтқандай, пайғамбары Мұхаммад әлейхиссалам көрсеткендей өмір сүріп, ахиретте Аллаһу Субхана ва Тааланың ұлы сыйы жәннатқа кіруімізді нәсіп етсін. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракату.